Асыл анам, аяулы анам ардағым. Сен сыйладың мың өмірдің бар мәнін, парызымды өтедім бе білмеймін. Тек өзіңді қуанту ет арманым. Әрең жүрмін жер басып, көтер алмай сағыныштың салмағын. Мейірленген дауысынан сабанамның, естейсің бе күрсінгенін балаңның. Саған ұқсас адам іздеп жалғаннан, тесілгенше іздей берем табаным. Емін қалай табады екем жалғанай, жазылмайтын жүректегі жарамның. Жоқ анашым, бәріне де шыдаймын. Құдіретіне қарсы шықпай құдайдың, тек жаныма бататын анашым. Құны жоқ қой сенсіз өткен күн айдың. Суретіңмен сөйлесемін оңаша, жансыз сурет, сен де бүгін мұңайдың. Үнсіз жатыр өзің басқан боз далам. Боз даламда әрең-әрең қозғалам. Сағыныш қой, сол баяғы мендегі жүрегімнің шерлі күйін қозғаған. Ару ана, естисің бе сен мені? Боз далада ботаң қалды боздаған. Denizde kешіп өтіп жетпеймін, жан ботасын сағынғанда ару бана. Denizde кешіп өтіп жетпеймін, жан ботасын сағынғанда ару бана. Өмір сыйладың, мәпеледің, ол қызыңды жетеледің, мақсатыңа көздеген. Жылы сөздерің жүрегімде, өзің барда бұл өмірде, жалым биік өзгеден. Анашым ай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен жаныма жанашыр-ай. Сағындым сені, бағымның шегі, ақ сүт берген анашыма. Қолыным менің құлама деп, құласаң да жылама деп, бақыт тілер аяулым. Өзіңсіз ана күнім шықпас, көп ішінде үнім шықпас, ат үстінде жаяумын. Анашым ай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен жаныма жанашыр-ай. Сағындым сені, бағымның шегі, ақ сүт берген анашыма. Анашым ай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен
сіздің дауысыңыз, айтқан ақылыңыз, жарқын бейнеңіз жаңғырып санамызға нұр себуде. Іздейміз, сағынамыз, құшақтап құшағымызға қысқымыз келет, әттең амал не? Жанымызда жоқсың, жан ана. Анамыз әрдайым күлімсіреп жүретін бала жанды адам еді. Күздің күркіреген күндерін біз үшін жаздың шуақты күніне айналдырып, уақытының көбін біздің тәрбиеміз бен көңіліміздің көтеріңкі болуына жұмсайтын. Қандай да бір қиындық болмасын, балам деп соққан жүрегі бізге оны көрсетпеді. Ана сағыныш сезімін уақыт емдей алмайды. Бірақ сіз қасымызда болған кездерді еске алғанда жанға жылу береді. Тағдырдың жазғанынан құтылар жол болмай тұр. Ең бастысы, өмір жалғасын табар анық. Сол себепті жаныңыздың жәннатта болу үшін біз дұға тілекте боламыз. Үйге кірген сайын анамыздың төрдегі орны ойсырап тұрғанын көріп, еріксіз көзімізге жас алып, бір күрсініп аламыз. Асыл анашымыздың аялалы қанын, жұмсақ мінезін, қазақы иісін қатты сағынып жүргенімізді түсінеміз. Анаға деген сағыныш сарқылмайтын бұлақ, сөнбейтін шырақ екен. Сол бұлақтың көмбесі, сол шырақтың діңгегі, асыл анамызға деген біздің балалық махаббатымыз шексіз.